Дайынсыз ба? Ту, мынау плоскогубцы ғой, мынау. Саусақ емес, плоскогубцы ғой. Бір, екі, үш, қыз дегенде қыз. Міне, шапалақ! Жетті. Өстіп қысып қалсаңдар, ақша сендердікі болады. Алдыңыз көрді. Жаңа 2000 теңге бересің, 5000 теңгені алдыңыз как раз. Алдындағы 2000 теңгені беріңіз. Мынау біздікі еді ғой мынау. Болды. Жоқ. Ұтып алған өзіңіз қой, ішінде бар. Ал, келіңіз, келесі жігіт. Үш жігіттің 6000 теңгесі тұр. Так, ашыңыз. Жоқ, ашыңыз, қыстырмаймын, ашыңыз. Ашық па? Қыз дегенде қысып қалсаңыз, ақша сіздікі болады, қыса алмай қалсаңыз, ақша біздікі болады. Дайындаңыз, бір, екі, үш. Қыз дегенде қыз. Келесі жігіт. Әй, мынау қысады ау мынау. Ашыңыз, жігіт. Мынау плоскогубцы емес, кішкентай не бар? Қайшы, кішкентай. Тырнақ алатын қайшы ғой мынау. Ашың. Не қойсаңыз? Дайынсыз ба? Қыз дегенде қыз. Бәрекелді, рахмет. Келесі жігіт. Бәкембап десеңізші. Ашыңыз. Ойбай, мынау қайшы ғой мынау, енді. Изгіп қырқатын қайшы. Ашыңыз. Дайынсыз ба? Төменірек, төменірек, төменірек. Қыз дегенде қыз. Болды. Ұтылдыңыз ба? Ұтылдыңыздар. Сіздердің 6000 теңгелеріңіз менде. Енді жеңген адам болады. Енді сұлулардың сайысы. Мына жерде өңшең бүгінгі тойдың ең сұлу ханшайымдары шықты. Көріп тұрсыздар. Олай болса, бүгін мода көрсетесіздер сіздер. Сіздер мода көрсетесіздер. Подиум мына жерде. Ортамен барып мода көрсетесіз. Қандай әдемі жүрсеңіз, сіз жеңесіз. Ауылыңыз қай жақ? Мисс Шымкента Гүлдана кетті. Уайпа! Міне болды. Шапалақ қайда Гүлданаға? Ей, жаным. Болды, болды. Ей, ей. Бәрекелді, Гүлдана. Мисс Тараз Гүлдана. Шапалақ қайда Гүлданаға, Тараздың сұлуына? Мисс Тараз Динара! Шапалақ қайда Динараға? Міне, нағыз модельдер. Шапалақ қайда? Мисс Тараз Гүлшара! Тек Тараздың сұлулары келді бүгін, құрметті ағайындар. Шапалақ қайда? Мына мода көрсетіп қанша мына асықсыз ғой сіз, ә? Асеке, қайсысы әдемі жүрді? Қайсысы әдемі жүрді? Барлығы, иә? Барлығы, иә? Барлығы әдемі жүрді дейді. Енді, жігіттер, сіздерді байқаймыз енді. Анау немен келдіңіз? Қай жақтан келдіңіз? Осы тойханаға. Немен келдіңіз? Машинамен келдім дейді. Қазір рахат, машина, самолет, пойыз, сөйтіп келе бересің. Бұрын тойға атпен баратын тұғын. Ол атының жүрісінен байқайтын, қандай атпен келе жатқанын. Сондықтан бұрынғы заман болғанда Асхаттың тойына қандай атпен келеді дедіңіз, соны жүрісіңіз арқылы байқаймыз. Музыка қояды, аттың жүрген жүрісін саласыз. Қандай ат болса, соны саласыз кәдеге. Жібер музыканы. Бірінші жігітіміз кетті, төреміз. Жібер, кеттік. Ат, ат кетті. Музыка шапты. Ай, міне, шапалақ қайда? Жоқ, ой, мынау, е. Е, ай, е. Өшір. Мына қанжығалылардың мінетін аты ғой мынау. Нағыз ат екен, ә? Молодец. Так, келесі ат қандай ат? Көрейік, жігіт. Жібер. Жібер музыка. Ай! Ойбай, ойбай. Міне, ойбай. Ей, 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 ей. Ей, ей, ей. Е, өшір, өшір, өшір. Мынау ат емес, ана Шректің қасында ешек сияқты болып қалды ғой. Так, міне, бордақланған ат. Жем жеп тұрған ат шығайын деп жатыр. Көкпардың аты. Жібер музыканы. Е! Міне! Ойбай! Ей, жаным. Уай, ой, жорға келе. Кеттік ғой, иә? Атыңыз. Түріңізге қарап, мына ат сойсақ па екен деп ойлап көріп. Так, келесі ат қайда? Келесі ат, бәкем бар да. Так, келесі ат. Қызыл ат, ей, жібер, ана қатыстырмаймын деп жатыр, мына не істеп жатыр мынау? Ей, жібер, ей, ей, қой, ана жігітті қой десеңші. Келесі ат, жібер музыканы. Атыңызды көрейік кәне. Өшіре, мына ат соя береміз. Ертең декабрьдің айлығына етке жазыламыз. Мына атты срочно сою керек қой. Мына қаза болды. Ең мінетін ат мына деген. Мінсеңіздер бүйректеріңіз ауырмайды. Жіп-жіп саға деген, жүрісіміздің өзіміз ең деген, міне, ырза болып бізге. Ал, жігіттер, арман қарай бимен жалғастырайық. Қалай билейтіндеріңізді көрейік. Ортада өз орындарыңызды табыңыздар. Би жарысы кеттік кәдімгі. Жібер музыканы. Көкемнің сұранысы бойынша. Келесі музыканы жібер! Пас! Пас! Жай, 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 жай. Мына екеуі тойдың аяғына шейін төбелес қылмаса болар еді әйтеуір. Жай ұстасаңшы, жай, жай. Ана кісілер қандай керемет ұстап тұр. Мына кісілер қарашы, кәдімгі оқыған кісілер кәдімгідей. Жоқ, сіздер кәдімгі төбелес қалай деп тұрсыз? Мына кісі қарашы. Мына қыз элита ғой мынау, элита. Келесі музыканы жібер! Келе алмайсың, келе алмасаң, не қылайсың, қорқып болмасаң, сүймей болмасаң, сен жаныма менің мәңгі болмайсың. Сен қорқақсың, келе алмайсың, келе алмасаң, не қылайсың, қорқып болмасаң. Шаш! Шаш! Шаш, жай, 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 ә? Жай ұста, да, осылай. Мына жігіт айналайын жаным, е, жай ұсташы, еу. Жанынан да бітін соға болады ғой. Аяғына шейін мына қызды өлтіріп қойды. Элита ғой мынау, элита, міне. Келесі музыканы жібер! Енді байқаңыздар, ойыннан шығып кетпеңіздер! Жоғарыдағы жігіт молодец! Мұрт, мұрт! Ей, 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 қой, ей, қойсаңдаршы. Бүгін өкініші мұрты бар қыздар келген ба? Мұрттары қырып бермейсіздер ма? Рахмет, жарайсыз. Мұрт, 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 мұрт жоқ. Жоқ нәрсені ұстауға болмайды. Тоқтаңыз, подарка жасап қой. Подарка, подарка, подарка. Билесеңіз әгер би, аласыз қадар би. Міне. А, үш ақ жігіт қалдыңыздар. Келесі музыканы жібер! Bir can olsa canım ne yapıyorsun? Neysin, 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 Орай! Орай! Давай. Молодец. Әбіш деп тұрсыз, ә? Келіншегі қалай ұстап тұр соны, ә? Бір билейік деп мына кісі Әбіш бір күн қойып алған сияқты болды. Мына қарашы, әдемі ұстап тұр. Міне, молодец. Енді бұл ойыннан бастап байқаңыздар. Келесі музыканы жібер! Асық! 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 Ей, ей, ей. Ой, ана жоғарыдағылар тура бір адам сойып жүрген сияқтысыз ғой сіздер. Адамда асық деген болмайды, иә? Асық болмайды. Чашка, чашка. Подаркамыз, подаркамыз, сегіз. Подаркамыз. Билесеңіз әгер би, аласыз қадар би. Міне негіз. Екеуіңіз. Екі ақ жұп қалды, байқаңыздар енді, екі ақ жұп қалды. Ал, келесі музыканы жібер! Әсия! Әсия! Ейне! Айт сенде, өзіңде! Десең, ойнамайды ме? Қуанып кетті, жүрегі жарылып кетті. Өмірінде бүйтіп қуанбаған. Жүгіріп кетті. Келіңіз. Ойынның шартын өзгертпесек болмайды. Жоқ, қуаныш, қуаныштан біраз нәрсе болып жатыр. Енді сіздер тек сұрақ жауапқа жауап бересіздер, кетесіздер. Жарайды, сұраққа жауап берсеңіз, жауап бермесеңдер, қаласыздар. Так, сізге оңай сұрақ, қиын сұрақ? Қиын. Ортасы жүн, жан жағы дәрі дейді. Ол не? Ортасы жүн, жан жағы дәрі дәрі ол не? Аптекаға кіріп кеткен қой. Жүн бе, жан жағы дәрі ме? Бір зейін беріңіз. Тойған дауыс қой. Бәрекелді, жайғасыңыз. Бәрекелді. Так, Динара, сізге оңай сұрақ, қиын сұрақ? Оңай. Атыңыз кім? Дұрыс, молодец. Қалай білді? Ешкім айтқан жоқ әлі. Атың кім деген, Динара деді. Ыза болды. Динка ма? Той жұмысы болсын. Так, келіңіз. Есіміңіз? Оңай сұрақ, қиын сұрақ? Оңай. Оңай. Мынау не? Саусақ. Потолок! Ура! Жеңілді. Так. Қатынас, абай. Қатынас, абай. Так, сізге оңай сұрақ, қиын сұрақ? Қиын сұрақ па? Ау, оңайлау дейді. Оңайлау, қиын сұрақ дейді. Қояйын. Қай жылғысыз? 83. Дұрыс!